бейбітшілік пен татулықты тұғыр еткен елімізде сан түрлі ұлт өкілдері бірге өмір сүреді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының бір ел, бір отан, бір тағдыр ұстанымдағы сарабдал саясатының өміршең екендігін олар әрдайым бағалайды. Түбі бір түркі тілдес туысқан өзбек халқының өкілдері де өз еңбектерінің қазақ топырағында жеміс беріп жатқанына қуанышты. Өзбек жұртының бау-бақша салуға ертеден бейім екендігін жақсы білеміз. Жеміс ағаштарын күтіп баптауы ата кәсібі баршамызға жақсы белгілі. Береке, бірлік пен достықты әрдайым қастерлейтін Толқын Ибрагимұлының осы тұрғыда айтары бар екен. Бірге тыңдайық. Өзбек жұрты аула тазалығына ерекше назар аударады. Ал бау-бақша өсіру, оның бабын білу ұлттың ата кәсібі. Жақсыдан бақ қалады, жаманнан дақ қалады деген өзбек мақалы осыдан қалған. Өзбек этно-мәдени бірлестігінің төрағасы Толқын Ибрагимұлы да өзінің шағын шаруа қожалығында түрлі жеміс ағаштарын баптап, шырша өсіреді. Қазақ халқының артында біреу мені итерме, сен өзбексің ғой, сен мынандайсың ғой деп итермей, солар мені көтеріп, сол осы күнге жеткізген қазақ халқына осы күнге шейін рахмет айтқым келеді. Амансыз ба? Аман. Қалайсыз? Денсаулығыңыз қалай? Ақырым жүрмейді. Мақсұт Қалдыбайұлының Алматыға ат арылтып келгенде аялдар жері осы кісінің шаңырағы. Екеуі осыдан 30 жыл бұрын Жаркент қаласында танысқан. Сол таныстық достыққа ұласыпты. Толқын біраз уақыт Швецияда, Қытай елінде тұрған кезде де олардың достығы нығая түскен. Толқын, әкем айтатын, сіздің 10 балаңыз болатын болса, мен сіздерге 11-ші бала болайын. Өйткені мен енді өзім өзбек болғанменен қазақтың ортасында жүрдім, осында өстім, осында өндім. Қазақ халқы мен өзбек халқының арасындағы бір ағайындықты, туыстықты мен жақсы білемін. Бірақ мен сіз менің әкесі деп, менің әкемді өте қатты қадірлеп, қатты құрметтейді. Толқын Ибрагимұлының ата-анасы қазір Қытай жерінде тұрады. Анасы Айшам Ибрагимова Қытайдың танымал актрисасы. Әкесі де лауазымды қызметтер атқарған. Өнер жолындағы анасы Толқынды 6 айлығында ата әжесіне беріпті. 5 жасында қазақ жеріне келген ол анасын 28 жылдан кейін бірақ көрген екен. Тіпті біраз уақытқа дейін анамды қабылдай алмадым. Бірақ қазір бәрі өзгерді, жүректегі мұң сейілді дейді кейіпкеріміз. Өткен шешеміз мен тәрбиеге 90 жасында қайтыс болды. Шалымыз 91 жаста қайтыс болды. Енді 91 жылдық өмірдегі өзінің опытын, өзінің өмір көрген өмірдегі жақсылығын бәрін үйретті ғой. Рабоп дейді. Міне. Аздап-аздап ойна дейміз. Аздап-аздап енді үйге, енді біз өзбек болғаннан кейін үйге инструменттерді, өзбек аспаптарын жинаймыз. Мынаны дутар дейді мынаны. Міне. Сонда әдемі жасалған екен өзі де. Елімізде медицина, әскери сала, құрылыс пен сауда саттықта, сондай-ақ өзге де салаларда жұмыс істейтін 6300-ден астам өзбек ұлтының өкілі бар. Олар өз ұлтының салт дәстүрін, әдет ғұрпын сақтап, тату-тәтті күн кешіп келеді. Қазақ пен өзбек ежелден ақ ауылы аралас, малы қоралас, туыс халық. Сол бауырластықты ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз дейді Толқын Ибрагимұлы.